Arma көрермен. Балапан арнасында балатайм бағдарламасы. Бүгінгі шығарым қызық болады. Сәлеметсіз бе аға? Сәлеметсіз. Қош келдіңіздер. Бүгін біз Еркежан екеуміз ұлттық спорт түрін үйренуге келдік. Яғни садақ ату. Ұлттық спортты таңдағандарыңызға мен дән риза болып тұрмын сіздерге. Бұл уақытымызды тиімді өткізгіміз келеді. Тамаша. Онда тура дәл сол жерге келдіңіздер. Бұл жерде сол уақытты тиімді өткізуге өте үлкен мүмкіндік бар. Қымбатты көрермен, сіздердің алдарыңызда мерген қыздарыңыз Меніңкір және Еркежан. Бірінші атпастан бұрын танысайық. Садақ деп аталады жалпы қазіргі атауы. Бұрын ол оқ, жай деп те аталған, жақ деп аталған тарихи атаулар көп өте. Адырна деп аталады, мына ағаш бөлігі. Белі ұстайтын жеріміз, міне оқ ұшатын жер. Міне былай ұстаймыз, оқ белінен ғана ұстаймыз. Екі иіні, екі басы деп аталады міне. А мынаны не деп ойлайсыңдар мына? Бұл ішек. Ішек жоқ, дұрыс емес. Жеп емес, бұл тарихи атауы кіріс деп аталған. Одан соң оқпен таныстырайын сіздерді. Мынау оқ деп аталады. Мынау сабы, мынау қанаты. Қанат неден жасалады деп ойлайсыздар? Құстан. Құстың қанаттары, иә. Сақинаңыз қызық екен, оны неге тағасыз? Сақинаны бұл жай емес, бұны садақ атқан кезде қолданамыз, мына қолымызды жарақат алмау үшін. Ал ағай, неге мына жерімізге тағып алғансыз қолымызға? Бұл қолымызды жарақат алмау үшін екі түрлі әдіспен атамын мен. Өзіміздің орта азиялық стильмен былай атылады. Жер орта теңізінің стилі үш саусақпен атылады. Бұның айырмашылығы мына үш саусақпен көбіне жерден атып отырған. Бармақпен біздің ата бабаларымыз көшпенділер ат үстінде оқ ойнамайды. Мынаумен ұстаған кезде оқ ұстаймыз. Сол үшін и көп ату үшін мынау бармақты кесіп кетпеу үшін кіріс мынандай сақиналар ойлап тапқан. Ағай, ал бүгін қай түрін үйренеміз? Бүгін өзіміздің көшпенділердің садақ ату өнерінің бас бармақпен атып үйренеміз. Енді алғашқы тұрыстан бастаймыз. Садақ ату спортындағы алғашқы тұрыс. Келіндер, мына бір сызық бойына тұрамыз. Аха, Еркежан, Іңкәр, сәл аяңды ашып, мына алғашқы тұрыс. Бірінші, екі қолды созсақ болады жанына. Қолымызды дәл алып қоямыз. Алдыңғы қол міне. Аха. Иық түседі. Мынау мына қол бұрылады и мынау садақты мына жерге ұстаймыз. Әдемі міне. Осылай, осылай тұра береміз. Қолды үйретеміз. О, осылай басымызды түзу ұстаймыз. Алғашқы қалып. Аха, түзу тұруға тырысың кір. Ән басында. А, міне. Міне. О, әдемі міне. Осылай. Қолымызды түсіреміз. Шаршау белгілі болды ма? Қолды көтеріп тұруға емес, е? Мынаны. Іңкәр сен ұста. Белінен ұстаймыз, е? Қолымызды дұрыстап аламыз. Мынаған тиет қазір, осылай сәл төмен түсіреміз. Осылай. Келесі. Оқты саламыз. Бұл жерде қауіпсіздік ережесі өте керек. Себебі бұны оқтаған кезде бұрылуға болмайды артымызға. Жанымыздағы адамға қарап оқтауға болмайды былай. Шүкір ғой. Қауіпсіз болу үшін төмен қарап оқтағанымыз дұрыс бұны. Ылғи қауіпсіздікті еске алып жүріңдер. Ойнауға болмайды. Іңкәр оқты салдық орнына міне. Алдыңғы қолымыз мына белінен ұстайды. Оқ мына ақпен белгіленіп қойып қой. Осы арқылы ұшады. Сәл қолды жоғары көтереміз. Так, ұстау әдістері. Жаңа айттым ғой, екі түрлі әдіс бар бізде. Бүгін өзіміздің көшпенді халқымыздың ату әдісімен ұстаймыз. Міне, міне осылай. Еркежан, сен тыңдап тұр. Біз атып көреміз. Түзу тұр екі аяқта. Тартамыз. Тарт, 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 тарт. Мен жібер деген кезде жібер. Тарт. Жібер. О, әдемі. Жақсы. Міне. Бас бармақ. И сұқ саусақ. Байқа. Оққа шығып кетті ме?
Bekerden bekerip, beke jön tölügün kısap. Al, tart. Tart, tart, tart. Çiver. Çocuk, olay emes, kazır. Ağayna, katta ağır eken. Şimdi, alğaş ustağanda solay körünet, kiyin küşün payda bolat, sodan jep jeñil bolup qalat bul. Sağan äli bul, jattıgu salağı. At. O, jaraysın, jaqsı attın. Alaqay, tiydi. Tart, tart, tart. Çiver. O, jaqsı. Tamaşa. Usta. Bayqa. Buna jaqqa. Aşık bulamız. Tamaşa. Öte tamaşa. Alğaşkı jattıguğa tamaşa atıp jatsındar. Mağan burnundan atıp jürgen sıyaqtı körindiñdir. Däl tigizip jatsındar insanağa. Ağa endi biz merген kızbız ғой. Aa, men jağadan keldi eken dep turım ғой sendärdi. Jaqsı. Tart, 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 tart. Jiber. Tamaşa. Keremet. Ahmet ata, bu sportka neşe jastağı balalar katsa aladı? 6 jastan bastap katsadı azırşe. Sadağa atu balalarga kaup demes pe? Jok, kaupsizdik. Ережесин сактап отурсак, эч кандай да кауптуу эмес. Биз алгач келгенден кауптуулук эрежесин үйрөтө баштайбыз. Ал садака атуудун кандай пайдасы бар? Садака атуудун пайдасы өтө орасан. Биринчиден адамдын дене бүтүмүнүн дамууна, булчук өттөрүнүн катайууна, одан соң адамдын ой өрүсүн жыйнактоого өтө эсери бар. Сизге көп-көп рахмет. Саган да рахмет, Инкар бүгүн. Сабакка катышканың үчүн жана да жакшы натыйжа көрсөткөнүң үчүн. Казыр ок чыгаруунун нысанадан чыгаруунун адистерин көрсөтөм. А, туура булай келүүгө болмайт. Себеби жаракаттанып калмыз мүмкүн. Оң колубуз менен нысананы устайбыз, сол колубуз менен түбүнөн сууруп алабыз. Көрдүңүз бе? Артында адам болмоо керек, артында болмоо керек. Себеби жаракат алып калабыз. Мына Инкар сеники. Тагы да көрсөтөм мен. Қолыңызды қойдыңыз, алдыңыз. Бұны ма? Менікі. Нұқсалғышқа саламыз орнына. Қайтадан еңбек етуді бастаймыз. Бұл үлкен еңбекті қажет етеді садақ ату өнері. Ахмет ата, сіз енді Еркежан екеумізге көмектеспей, Еркежан екеуміз ат көрсек бола ма? Болады, әрине. Жаңаңа аты күтокта көрсеткіштерің мен екеуіңді жарыстырып көремін қазір. Бес оқтан. Инкар саған бес оқ тұр. Еркежан, сенің бес оғың тұр. Еркежан жарысасы жарысып көресің ба? Атай жарысақ жарысайық. Аха, жарысамыз. Аха, тартамыз. Ат. Тамаша. Алақай, тоғатты. Жібер, ашық балық. Тамаша. Алақай, беске тиді. Беске тиді. Жібер. Тамаша. Екі санына тиді. Жібереміз. Тамаша. 9-8-ге тиіп еді, қадалмай қалды бірақ. Есептейміз онда, е? Жібер. Тамаша. Алақай, беске тиді. Дәлдігін тексереміз қазір. Тамаша. Алақай, 8-ге тиді. 8-ге тиді. Вот. О, көп тұрып қалдың. Айттым ғой, 1 2 3 деді. Жерді. Тарт. Мхм. Тамаша. 2-ге тиді. Кеттік. Бірінші Инкар атты ғой, Инкардан бастаймыз. Міне, ең үлкен сан 9. 9. Ал 9-ға қосып отыр ал. 9-ға 5-ті қос. Қанша? 14. 14. 14-ке 2. 16. 16. А, 2 оғын сыртта қалып қойыпты. 16 сан. 16 ұпай сенде қазірше. Ұста. Ал. Еркежан. Келе ғой. Ең үлкен сан 8. 8-ге 5 тоғыз. 8. 13. 13. 13-ке 3 тоғыздық. Қанша? 16. О, сен де 16 ғой. Иә. Yeah. 16-ға 16. Достық жеңдің да. Алақай! Өте тамаша. Бірінші атуға бұл жақсы нәтиже көрсеттіңдер.
Я, достар, бүгін біз садақ атуды үйрендік. Сен де мерген болам десен, садақ атуға жазыл. Ал, Үңкәр, Еркежан, бүгінгі алғашқы сабақтарымыз өте нәтижелі өтті. Ата, бүгінгі сабақ үшін көп-көп рахмет. Ия, балақайлар, сендер де садақ ату өнеріне жазылыңдар. Біз күтеміз сендерді, үйретуге әрқашан дайынбыз. Енді бүгінгі еңбектеріңе мен сендерге садақ сыйлағым келіп тұр, екеуіңе бір-бірден. Мәссаған ата. Мынау Үңкәрға, мынау Еркежанға осы садақты ұстап, нағыз мерген қыз атаныңдар. Рахмет ата, мынау өте әдемі ғой. Мәссаған ата, сізге көп-көп рахмет. Енді осы садақпен үйде жаттығам ғой. Ал әзірге қошсам.